Кайырлы күн, құрметті әріптестер. Капан Мусин, композитор, дирижер, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі. Композиторлардың аға ұрпақтарының ішіне кіреді. Ол 1921 жылы әнмен күй үзілмейтін Батыс Қазақстан өлкесінде дүниеге келген. Алматы музыка драма техникумын, Алматы консерваториясын бітірген. 1941 жылы басталған Ұлы Отан соғысына Капан Мусин жасақшылар тобына кіріп, кейін майданға аттанған. Негізінен соғыс трагедиясы Мусин суретшінің тағдырына әсерін тигізді. Соғыс оқиғалары оның шығармашылығының өзіндік ерекшелігін ашып, соғысқа деген көзқарастың басқа композиторлардан өзгешелігін байқатты. Капан Мусиннің шығармашылық тағдыры ұзақ болмады. Майданда алған ауыр жарақат оның денсаулығын зиян келтірмей қоймады. Өмір үшін күрес госпитальда өткен ауыр жылдарда ғана емес, содан кейін де бойындағы дертін емдей жүріп, өзінің шығармашылық жолын бекітті. 1953 жылдан бастап консерваторияда жұмыс істейді. Басында инструментовка курсынан дәріс беріп, кейін 1961 жылдан бастап өмірінің соңына дейін фольклор кабинетінде жетекшілік етеді. Осы 20 жыл ішінде талай туындылар шықты. Оның музыка бұл саладағы еңбектері ол жазған көптеген хорларынан көрінеді. Капан Мусиннің шығармашылығында ән мен романс жанры маңызды орын алды. Және мұнда композитордың лирикалық шығармашылық табиғаты ашылды. Бұған Шолпандың өлкесіндегі досынан сәлем, қыз арманы әндері жатады. Ән мен романстары аспапты музыканың өзегі болып табылады. Капан Мусин қазақ халық аспаптар оркестріне арнап поэма, камералық аспаптар шығармашылық, сонымен қатар 2 квартет, драмалық қойылымдарға және кинофильмдерге музыка жазды. Капан Мусиннің шығармашылық шыңы симфониялық музыка. Оның бұл саладағы дүниелері тұтастығымен және әрқырлы жан-жақтылығымен ерекшеленеді. Капан Мусин оркестрлік музыка жазған алғашқы композиторлардың бірі. Капан Мусин шығармашыларының дені музыкалық әуездігі, жұмсақтығы, лирикаға тән кеңдігі, үнінің жарқындығы болып келеді. Негізгі шығармашылығы 3 симфония. Халықтардың бақыты үшін мереке, колхоздағы той, поэмалары, кино және театр музыкасы, әндер, романстар, хорлар бар.